Салам алейкум, сыйлы телеқараушылар. Эфирде Карашай Шекеш үкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі, студияда Асан Найманов, берем соң хабарлар. Республикамыздың басшысы Рашид Темрезовтың тапшыруымен Палестинадан келген 40 адамды юртымызда йолығып алдылар. Ноғай үкіметлік драма театры Москва қаласында ВДНХ-да озған выставкада қатнасып қайтты. Москва қаласында Качер халық язушысы Иса Капаевтың Ноғайдың үйі деп аталған порталының презентациясы озды. Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезовтың тапшыруымен бізім республикаға Палестинадан келген 40 адамды йолығып алуды ұйғынлағандар. Оларды Теберді қаласында ерлестіргендер. Толы хабар бізім алдыда репортажда. Невинамыс қаласының темір йол вокзалында ұзақта Палестинадан қауғадан қашып келе атырған адамдарды йолығадылар. Мұнда түрлі службалардың құлықшылары бізім правительствадың елшілері йылғандар. Республикадың башысы Рашид Темрезовтың бұйрығыман келе атырған адамдарды йолығыға ем оларға ярдам ету үшін бәр затты әзір. Бүгін біз Палестинадан қашып келе тұрған адамдарды Невинамыс қаласында йолығамыз. Екі күн артта оларды МЧС-тің ұшағымен Мысырдан Москваға жеткіргендер. Саулай 40 адам келе тұр. Олардың 26-сы балалар, 12 қысқа аяқты, 2 ер кісі. Біз оларды біздің республикада жерлестірекпіз. 40 человек, из них 26 человек это дети, 14 человек взрослые, 12 женщин, двое мужчин. Вот такой контингент мы будем встречать и размещать у себя в Карачаево-Черкесии. Соның арасында Москва Нальчик поезды келе атырған ақында хабар келді. МЧС-тің құқышылары қонақларға поездтен түспе ярдам етеділер. Балаларды ем еклерін аладылар. Келгендер ян яқыларына қорқынышлы қарайдылар. Олардың туған ерлерінде болай атырған соғыслар сыпатларында қайғылы ыз қалдырғандар. Бұл адамдар ұзақ йолға әзірленіп шыққандар. Бәрі ерлерде де оларды йылы йолығадылар. Керек затларды, киімлерді, ісі асты береділер. Все было готово, и еда, и одежда, и вещи, и все остальное. Ахмет Палестинадың яшаушыларының атынан Қарашай Шеркеш Республика өз разылығын білдіреді. Бұл ярасықлы ерді, оларға әр яқтан да ярдам етеклеріне шекленмейді. Біз бұл адамдармен бүтін де балалармен айырым қолғытпай керекпіз. Оларды пансионатта ерлестіріп, бәрі керек затлармен, намаз қылатан ерлермен, тыншай атан ерлермен әжетсізде етпіз. Балалар оқымаға керекілерінде ақында ойланамыз. Молебные комнаты для создали условия для того, чтобы они могли полноценно отдохнуть. Но, естественно, мы предполагаем организовать и учебный процесс для детей с учетом их потребностей. Сонан бірнеше автобус МЧС-тің МВД-дің құлқышларымен бірге Эдельвейс қонақ үйіне жол аладылар. Мұнда оларға тыншайма ерлер, біздің халықтардың аслары әзірленгендер. Палестинадан келгендер Теберда қаласының Жемчужина Кавказа деп аталған курортында тыншай ақлар. Фарида Сидахметова, Артур Мұхтысы, Виктория Карпенко, соң хабарлар. Яңларда қыралымыздың бас қаласы Москвада ВДНХ-да Россия деп аталған выставка форумы өзді. Онда Россиядың көплеген регионларында болып, Қарашай Шекеш Республикасы да қатынасқан. Регионымыздың мүллет театрларының елшілері халықлардың игі әдетлерін кен көрсеткенлер. Соның санында Ноғай үкіметлік драма театрының артистлері де ортақшылық еткенлер. Оның ақында толысынша алдыда беруімізде. Саният қайсы халықтың да әдетлерін ашықлайтаған тармақ болады. Ол тек қуанышты ем көңілді беріп қалмай, адамдарды ұйқыластыруға себеп етеді ем бірлесудің белгісі де болады. Республикамыздың Эльбрус би ансамблімен бірге 5 үкіметлік драма театрдың, соның санында Ноғай драма театрының қатынасушылары Адлер Туркменов, артистлер Светлана Курбанова, Радион Унаджев ем Айгүл Есенеева Россия деп аталған выставка форумында өзлерінің өнершілік болымлықларыма қыралымызды сейірсіндірділер. Біз көп кере барғамыз Москва қаласына, но деп
не болып жиылып, бес театр, Эльбрус, танцевальный коллектив Эльбрус, театр танца Меркурий болып, барге икон 70 адемнен коп болып, икон театрализация эттік барге. Бес театр, эм екі танцевальный коллектив. Эльдар Агачев деген яс режиссер бар, Абаза театрда, соны ең иконы болып, соны сайланған еді. Сон ойман соның несімен икон театрализация еттік. Біз ноғайлар соның арасында табан тіресті көрсіпе шалыстық, табан тіресті ем домбырады. Табан тіресті сабантойларда нерде етіп тұрғамызда, біз ем оны кішке ауылар арасында несінде білінген. Біздің басымызға келді ой проект етіп оны язваға, Александр Деев, Саша Деев, Шаважаунский яз, о Бекалы Сатан еді, бізді не етпей керек, етпей керек деп, соның идеясын алып, біз икон проект яздық. 300 мың ақша еңгіп, сол проект, бес ең ару проект Машука кірді, бек яраттылар біздің проектті 2011 жылларда. Машуклар яңғы басынан атанды, 2010-ді басланған, 2011-ді екінші Машукта біз сондай икон құлығы еттік, ясларман, қызларман, со табан тіресті, кіргістік проектіне дейтінін астыға. Со 300 мыңға біз сауы школыларға нелерге деп табан тірестің снарядларын еттірдік, эксер-шер снаряд. Әрбір школға да оннан басқа икон фестиваль еттік. Атшағысы маңын есіммен бірге Шабажауын йоғарында Науырыз байрамға бағысланып, сол табан тірестінде икон спортивный фестивалін еттік. Соңынан берді біз о табан тіресті спектакльлерде нелерде де, Ноғай театрының спектакльлерінде нелерінде де көрсетеміз. Байрам Болатан заматында да, Айлдар Агачев Соран заматында, Ноғайлар сіз зат көрсетеріңіз деген заматында біз табан тіресті салдық. Табан тірест бек ару ярасық болып, костюмларымызды ару, 17-18 вектің костюмлары, қарет сол, сонды мероприятияларға деп тіктіргенек, образымыз болғандай Наумурзацкий костюм, бар енте Радион Унаджев киген костюм, о Войнның костюмы, и видеоларда көрс бек мақтанғымда бек кеме, но бір ару ярасық центровой персонажлар болып шықты, ем Москвада біз өзімізге қарап та сықландық. Центровой луч солнца оживляет, взяв лук с тугою тетивой, нагаец в цель стреляет. Черкесы встретят вас всегда учтиво и угостят прекрасной едой. Румяная черкесская халива, как в небе полумесяц золотой. Молодежь, отправляя в дорогу, чтоб помочь им в пути не свернуть, аксакал карачаевец строго объясняет адатов им суть. Үстілеріне міллет кейімлерін кейген республикамыздың өкіметлік театрларының қатынасушылары Москвадың сақнасында ярқын көрсетулері мен елған қонақларының үректеріне еттілер. Әлбетте сол зат, Россия қалқыларының матанят байланыслары бұрынғы екен ашық шатылайды. Бізді Москва суықпан елп. Морозда 12, ансон 17-ге дейм, но бек ярасық еді. Өтірі затта. Мен первым делом мен Луганская, Запорожская, Донецкая область выставкаларын қарап шықтым. Карткеде соғып алдым. Адембековеде. Күтір қырал еді. Бек алиметеді, ару еді. Концерт болсын, не болсын, ремесленниклер болсын, аса сатағанлар. Күтірісті бар еді. Ар бір адем яғын беріп, біле таған затын көрсетіп, бізді сөйтіп біраз шалыстыға ше. Мен ойлаймын, что бәріне де ярады бұл. Сонда мероприятилер көп болса ару деп ойлаймын, жыл сайын етселер. Басқа халықлар бізді көрсін, біз басқаларды көрейік. Бір-бірімізге білет ағанымызды берейік, олар бізге берсін, үйретсін бізді біз артқа, біз оларды біз артқа үйретейік. Біздің ясылар көтірісті әлемет ойнадылар, табан тіресті көрсеттілер.
Россия халықарара выставка форумында қыралымыздың 89 регионынан ярқын экспозициялар кен көрсетілгенлер. Әрбір регион, әрбір халық сол выставкада йоғары сыйман йолығылған. Выставка ақында Ноғай өкіметлік театрдың ойнаушыларды йоғары көңілмен беркіттілер. Мен білістен 17-ші өмірдің басында кейген әскершілер, қайдам ямырзалар ма, солар мына де кейін кейіп жүргендер деп білемін. Сонда неге барған заманда, Москваға барған заманда салай театрларымен жиылып бардық. Өзіміздің Ноғай халқымыздың адамдарын көрсеткеміз біз деп қараған заманда. Онда да міне табан тіресті көрсеттік біз әрбір мүлет өзінің қайдай спортивный состязаниесі бар екенін көрсеттілер, кімде қайдай зат бар екенін. Мен бір өзімге яраған затты айтқым келеді. Онда барғанда 5 театрмен 2 ансамбль бірге қосылып барған заманда енсо 5 мүлеттің арасында мына достық көп болды деп айтпа болады. Онда барғанда біз өзімізді көрсеттік, біз өзімізді көрсеткеннен соң біз міне главамызды, республикадың главасы да республикадың ақынан көп арызатлар айтты. Онда болған адамдар қайдан мында бізге келгісі келіп нелері болған, мұратлары болған болар, қайдан білмеймін мен өзіптарды барды. Айталық тұмын, но мен өзім сөйтіп ойланамын болған деп. Ойымша, онды ерлерге бізге бармаға керек, көп қатынаспаға керек сонды затларымын. Неге десе, ол адамдардың арасында достық тудырады деп айтпа ойлықпын. Бір-бірлерімізді ентебек ару танимыз. Енсо ару танығаннан пайдасы болмаса зарары жоқ деп айтпаға ойлақпын. Театрман қатынасқан недімізді санамаған заманда, оның басқа выставкада болды, декоративный прикладной искусстводан. Онда міне музучилищеден педагоглар, оқытушылар әкеттілер, онда студенттердің затларында. Оның басқа менде екі домбырай бергенім онда. Екі домбыратты бірару ярасқы ерге салып, олар оның ақынанды язып, айтып, соның ақынанды көп айттылар. Неге десе, қараған заманда, мына республикадың выставкасын қараған заманда, саулайында да қайдам қырлар, таулар, Кавказ деп нет қараған заманда, арасында домбыра көрініп тұрады. Ну, өзім кіріп көзіме көрген заманда, сол заманда бір жүрегім шайып, ашы мында біздің оқытушыларымыз бос сөз айтпай-ақ деп бұрылып, басқа құлықтарымды көрдім сонда ашы. Үкіметтің күші халықтардың бірлігінде. Қыралымыздың өктемлігі ембайлығы ол онда яшайтаған халқылары, түрлі тармақларда йоғары етімісілер мен айтылған адемлері, егі адетлері, енетлі табиаты боладылар. Қысқасынан айтқанда Россия бұрынғы бай тарихы өмірлердің бойында кепленген маданият бағалықлары болған ұлы құрал. Оның ұлылығын сол күн выставкадың қатынасушыларды ашық көрсеттілер. Мен театрды көп болғатпеймен, на выезд менгі, можна сказать, бірінші болған. Біз маға бекер әді, што басқа театрлар мында біз қатынасып бастадық. Біз бек икон роліміз бі еғойды, бітерді жоғаны тестілінің болды. Мен театрды өзім март айдан құлғыт басынағамын. Ярайды бек құлғытқан, бек көп планларымыз бар. Енді көп выездіре барымыз келеді. Асан Найманов, Ренат Муков, соңғы хабарлар. Россиядың президенті Владимир Путинмен аталған оқытушы насихатшының елі соңына еуқылайды. Біз өз көрсетулерімізді еңде егін Ноғай оқытушылар ақында хабарлаймыз. Сондайлардың бірісі Балта ауылының орта мектебінің орыс тілденің адабияттан оқытушысы Найме Исаевна Матакаевада болады. Ол өзінің балалық шағынан алып, оқытушы болмаға сүйген ақында толы хабарлады. Менде кішкелей бері бек сүйгенмен сол оқытушының несін. Кіші оқитан заманымызда біздің оқытушымыз ұзақ яшайтан еді, школымыз кішкей школ деп айтылады, тоқтамызда ерек деді. Сонда бірінші болып паратанек қайтарам артымызға қайтып, оқытушымыздың үйіне келіп, есікте тұратанек ауызда. Оқытушы шықса, сумкасына таласамыз сон. Сонман таласа-таласа бір ел даже сумкасын бауында үздік біз. Сол күннен бері мен кішкейден бері қоңысларымызды жиып, соларға урок беріп, мамам язық ятқан ерінетті болсын айтатан еді, Найме, мен қорқаман, мен бияла қарап оқытушыды, өзіме өзімді берген оқытушыларымызды
өзімен теңілестіріп, бияла қарап, урок беретін бала заманда. Мамам айтатын еді, Найме, қайтып қорқама, мен сен беріл ойлақсын деп, бияла ане қарап айтасын деп. Сөйтіп бек сүйгімен, Йоғарғыласта да Айси Асхадамына деп оқытқан орысшадан. Ол ма бек сен етін еді, кішкі кластан бері айтатын еді, Найме, тетрадта кетіп қарата сен үйге деп. Созланан бері мен тетрадларды үйге кетіп, оларды қарап. Ну, білмеймін зат бергенін маға соға сүйу. Менің немде де қоңыз, не, ну, бір тетяларымда болған, Рая Даутовна деп оқытушы болған. Ода бек икон не еткен, ярдам маға оқытушы болмаға деп мен соны ойланамын өзім соңында. Ем сосы яшауымда сондай ару адемлер расқан, олар мені ару затқа үйреткен, оқытушыдың, несін көтергенлер маға көрсеткенлер, что оқытушы ел адем ярықты, ярасықты балаларға еткеретін деп. Менің ойымын сол сөйтіп болғаман оқытушы. Москва қаласының Ноғай Апшина Ямағатшылығы организациясының ұйғынлауымен Мүлеттер үйінде Кәчер халық жазушысы Иса Капаев түзген Ноғайдың үйі деп аталған порталының презентациясы озды. Оның ақында толысынша біздің кезулі репортажымызда. Соңғы жылдарда интернет технологиялары адамшылықтың яшауына сезімді кіргенлер. Сол себепті де қаламызда интернет кеңлігінде мүлеттер өз тілдерін, мәдениетін, саниятын, тарихын сақлауға қаратылған социалық сетлерін, сайтларды ашадылар. Бұйылдың язылығында Қарашай Шекер Республикасының халық жазушысы Бәленше кітапларының авторы Иса Капаевті Ноғайдың үйі деп аталған порталды түзген. Сосы сайттың презентациясы бұйылдың 42 айында Әділхал қауылында Ноғай шайға бағысланып озған бірінші этнофестивальдің қалыбында озған еді. Яңларда порталдың презентациясы қыралымыздың бас қаласы Москвадың Мүлеттілер үйінде де озды. Амалымадың қатынасушыларын қыралымыздың бас қаласының Ноғай Апшина Ямағатшылық организациясының Қазият сауаплық фондының жетекшісі Рашид Аказиев жолығып алды. Енінің ашылуында ол халқымыз үшін сосы презентациядың мәнелігін белгіледі. Бүгін сыйлы жазушымыздың Иса Сүлейменович Капаевтың презентациясы болып, оның жасаған Нагайский дом атлы сайтының презентациясы болайық. Сонда біз қонақларды шақырғанбыз. Алған бұйыртса бек пайдалы болады ойымыз бар. Сөйтіп біздің жазушыларымыздың басқа сыйлы адамдарымызды біз өзіміз көтермесек, басқа біреуді көтермейік. Сол үшін шақырамын Саулай Ноғайларды поддержка бермеге, көтермеге, сыйламаға біздің сыйлы адамдарымызды. Ноғайдың үйі деп аталған порталдың бетлерінде халқымыздың өмірлердің тереңінен алып келген бұрынғы бай тарихы, фольклоры, яшау тұрмысы кең көрсетілгендер. Сондай болып, порталды оқлаушылар Ноғайдың түрлі тармақларда белгілі адамдары, баспа ем электронлы амаллары, Россияның түрлі регионларында әрекетлейтін музейлер ақында, көп пайдалы мақалалар мен таныспаға, Ноғай ырларында тыңламаға болайықлар. Порталдың ақында толысынша, проекті түзуші, зегенді Ноғай жазушымыз Иса Капаев хабарлады. Несмотря на то, что такая непогода у нас, душа все равно тянется в этот дом, дом национальности, российский дом, московский дом. Мы, в общем-то, с таким вот рвением сюда все равно постарались. И сегодня вот самые-самые, которые здесь присутствуют, которые заинтересованы в этом проекте. Вот. Ну, я прежде всего вас-то всех я не смогу представить. Еще у вас здесь около 1000 человек. В Москве в данный момент вот трудятся в разных уголках столицы нашей. А сегодня вот те, которые значит, с филологией связаны с искусством, сегодня они здесь. Мы сегодня вот какие-то родные лица здесь видим, все, значит, республики представлены вот, в портретах, портреты героев. И наших героев тоже много, героев России сегодня много, вот, которые, я думаю, тоже будут здесь представлены, особенно после нашего проекта. Именно героями России стали нравиться молодые ребята, вот, отдали жизнь за Россию. Вот, и я думаю, они вот через проект, может быть, дойдут до сердец, значит, вот таких вот представительских мест. И, значит, о нашем народе еще больше заговорят.
мы один из коренных народов России. Вот. Они за нами прямо, я говорю, наши мероприятия, уважают наш народ, нашу литературу, вот, нашу историю. Иса Суюнович, аты саулай ер дүнияға айтулы болған халқымыздың бақтысында болған ауыр шақлары, язалауларды, ашлықты өткенады, ақында айтты. Қайдай қиынлықларға да берілмей, милетіміз өз тамырларын сақламаға шаласқан. Ноғайымыздың даңқылығы енді де шығады. Презентациядың барысында яз өнерші Абуддин Нұрлыбаев, даңқылы ноғай язушысы Суын Капаевтың Сабантой деген ятлауына язылған белгілі ерді, домбырасының қылларынан ярасық аңларды шығарып, заңыратты. Белгілі ерші Елмірза Янакаев болса, гитарасы маңырлады. Кешіліктің қатынасушылары да өзлерін қызықсындырған баленші сұрауларға язушыдан толы яуапларды естілер. Амаламада көп елі сөздерді Москвадың Милетлер үйінің басшысы Сергей Ануфриенко да айтты. Сергей Сергеевич өз сөзінде ұзғарлатаған түрлі амаламалар, соның санында адабиет кешіліктілер художественные выставкалар ақында толы беркітті. В этом году начали большой проект, это, к слову, вот о вашей профессиональной деятельности. Большой проект, который будем продолжать активно в 2024 году. Он называется «Позывной поэт». И посвящен он будет именно творчеству поэтов, участников специальной военной операции. А также профессионалов в этой области, которые пишут на тему патриотизма, на тему поддержки наших воинов в специальной военной операции. Поэтому будет желание... Творите, и мы с радостью будем вместе с вами проводить и участвовать в этой важной и нужной для всех работе. Говоря, собственно, о доме, вы знаете, что мы всей душой за поддержку, сохранение, развитие национальных культур, традиций, языков. И с большим удовольствием я приглашаю вас к участию в проектах Московского дома национальности. На следующий год у нас будут проводиться Дни национальных культур, краев, республик, областей нашей Родины. Поэтому, опять же, у нас есть здесь наши друзья, да, которых мы давно вот общаемся, взаимодействуем. Пожалуйста, присоединяйтесь, больше активности, и не надо, как говорится, скромничать, искать там через кого-то какие-то вот пути. Приходите, мы определим те наиболее удобные формы нашего взаимодействия и то, что где вы можете себя проявить в свои лучшие стороны. Проведем межнациональные вечера, многонациональные встречи, все на благо укрепления единства нашей страны, на развитие добрых отношений между народами нашей страны, между с народами прилегающих государств, все во имя и на благо нашей великой Родины. Вам сегодня хорошей работы, больших успехов в творчестве, ну и до новых встреч в Московском доме национальности. Асан Найманов, соң хабарлар. Аштархан областының Эдіге Ясеуқан Ноғай Маданият орталығы түнеулерді өзінің 20 еллік мерекесін белгіледі. Айтайық, мұнан алтын сөзі пайдалы істі юртта бірлік емағатшалық қозғалысы мінезілі ендіріп тұрған. Сол қадыр елларын бойында бұл орталық өмір бойы етіл судың яғасында яшайтан ноғайлардың маданият байлығын сақлауман, ем үрлендірумен кәріліп келеді. Эдіге орталықтың 20 еллық мерекесіне бағысланған кешілікті өнершілер өздерінің ярқын биулері мен емгерлары мен қуанышлы байрамға айландырдылар. Бұл үндерде сосы орталықты шалысқыр яслардың бірісі Илдар Аль-Мухамедов етекшілейді. Орталықтың қатынасуы мен бірінші ноғай ярақландырушысы Абдухамид Жанибековқа естелікте ашылған. Әр елда да Жанибековтың оқулары ұзғарыладылар. Нагайветлердің 4 ентігі да баспадан шыққан. Білегі юан мыңды иығар, дейді халқымызды. Сол айтудың ақиқатлығын яс спортшыларымызда өз болмықларыма бекітеділер. Яңларда Дағыстан Республикасының Ноғай районынан бірден 9 спортшы. Пятигорск қаласында әскершілік самба бойынша озған әскершілік даңқылық күніне бағысланып, турнирде барғылы орынларды алып қайттылар. Ноғай районының ММА Академия спорт клубының командасының 3 қатынасушысы сол сынастарды еңуші болып танылды. Олардың тренерлері Денислам Исмаиловтың күнделікті озғаратан қанығысылы әрекеті өз жетімістерін берді. Алдыда сосы тренердің тәрбиеленушілері халқымыздың атын дайымда тек сонда жоғары еңулермен айттырып тұрарлар деп сенеміз. Алдыда сізді күнәлілер ақында білдірулер сақлайдылар. Амен сізбен. Тағы да бір ема амаласамын. Яқшылықпен қалыңыз.
25-ші қарағысты Қарашай Шәкеш Республикасында шуақлық күн. Черкес қаласында кеше ауада 3 градусқа дейін елі. Күндіз ауада 4 градусқа дейін елі. Ноғай районында да шуақлық күн. Еркін Шақар поселогында кеше ауада 1 градус елі. Күндіз ауада елулық 5 градусқа дейін көтерілейік.